Жыл басынан бері Көлсай мен Қайыңды көліне 46 мың турист келген. Былтыр пандемияға қарамастан солтүстік Тянь-Шань таулары етегіндегі көгілдір маржанда 83 мыңнан аса адам тамашалаған. Теңіз деңгейінен 3000 метр биіктіктегі ғажайып мекен шетелдік туристердің арасында да танымалдылыққа ие болып келеді. Тақырыпты табиғат аясындағы сапарға барып қайтқан әріптесім Сымбат Ноғайтар қатысын. Соңғы 5 жылда Көлсайға келетін туристердің саны 5 есеге артқан. Осы уақыт аралығында бұл маңда үлкен өзгерістерге ұшырады. Мәселен, заманауи үлгідегі мынадай қайықтар әкелініп, демалыс орындары ұйымдастырылған. Сондай-ақ жақын арада интернет желісін тартуда жоспарда бар екен. Төменгі, ортаңғы және жоғарғы Көлсай мен Қайыңды көлдері Алматыдан шамамен 300 шақырым жерде. Бүгінде ұлттық паркте экотуризм саласы қарқынды түрде дамып келеді. Онда жаңа туристік маршруттар мен визит орталықтар, эко-қонақ үйлер мен этноауылдар салынып жатыр. Сондай-ақ медпункт құрылысына кемпинг, глэмпинг, тамақтану пунктін орнату үшін учаскелер берілмек. Қазір көлдердің маңында 270-ге жуық киіз үй тігілген. 70% Көлсайға келіп отыр. Жол жақсы болғандықтан. Алда уақытта мына облыстан қазір ақша бөлінді, пайыз жасалып атыр дейді, Қайындыға. Қайындыға жол жасалса, адам саны 150 мыңға дейін жетеді деп жоспарлап отырмыз. Көлсай мен Қайыңдыға жол тартқан туристер негізінен екі мекеннің ортасында орналасқан Сат ауылына тоқтайтын анық. Әу баста негізгі табыс көзі мал шаруашылығы болған ауылдықтар қазір мал өсіруден гөрі қонақ күтуге бет бұрған. Бүгінде аймақта туристерді қабылдауға арналған қарапайым жер үйден ашылған 81 қонақ үй бар. Әр үйде 10-15 адамға арналған төсекпен 3 мезгіл тамақ беріледі. Экспо 2017 Астанада өткен үлкен шара кезінде біздің осы Көлсай көлдерімен Қайыңды көлдеріне туристер шет мемлекеттерден көп келіп жатты. Әрбір ауыл тұрғындары осы Көлсай көлінің арқасында демалушыларды күтіп, осы демалушыларға ас мәзірін дайындап, барынша мүмкіндік жасауға тырысып жатыр. Әйелдер жағы қонақ күтсе, ер адамдар туристерді Қайыңды көліне тасумен айналысады. Себебі бұл туристік аймаққа баратын жол жоқ. Сондықтан сатылықтар көлге өздігінше маршрут жасап, жол талғамайтын УАЗ көлігімен жолаушы апарады. Ауылда жалпы 80-дей ресейлік УАЗ автокөлігі бар. Мен осы көлікпен адам 8-9 адамды тасимын өзім. Адам басына бізде 2000 болады. Мысалы, жеңіл машинелер бара алмайды ол жерге. Тек қана жаңағыдай внедорожник дейміз ғой. Жол таба алмайтын, сондай көліктер бара алады олар. Тіптен асты биік болса, онда баруға ыңғайлы болады. Ал төмен, мысалы, жеңіл машинелер болады, олар уже жете алмайды ол жерге. Ұлттық паркте 2025 жылға дейін экотуризмді дамыту жобасы қолға алынған. Тұжырымдама табиғаттың ерекше келбетін бұзбау қағидасына сүйенеді. Бұл көлдерге жақын маңда бірде-бір нысан салынбайды деген сөз. Жоба авторларының болжамы бойынша туристер ағыны артып, жұмыс орны көбейіп, ұлттық парктің жылдық табысы 5 есеге дейін өседі. Сымбат Ноғай, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.